Алдағы 5 жылда 977 мың отбасына арналып 103 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Оның 300 мыңға жоғы әлеметтік тұрғын үй ретінде жеңілдікпен беріледі. Бұл туралы Нұр Отан партиясының өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір сайлауды бағдарламасын орындау үшін жасалған жол картасын талқылау кезінде үкімет басшысы Асқар Мамин айтты. Жол картасы 362 шарадан тұрады. Негізгі міндет экономика мен өңірлердің тұрақты дамуын қамтамасыз етіп, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру. Жол картасында апатты және үш ауысымды мектептерді жою шаралары қарастырылған. Жалпы ел бойынша 800 мектеп салынады деп жоспарланған. Оның 200-і биыл пайдалануға беріледі. Бұл жол картасы әрбір облысты, әрбір ауданды, әрбір ауылды және барлық халықты қамтиды. Және алға қойған міндеттерді ашық, сапалы, тиімді орындауға кең жол ашады. Себебі онда партиямыздың төрағасы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес барлық сала бойынша әсіресе әлеуметтік сұрақтарды шешудің нақты шаралары көрсетілді. Енді осы жол картасын мәжілістің Нұр Отан фракциясы қатан бақылауға алатын болады.